Айтатын әндері өте сауатты таңдалған. Оның берген сұхбаттары да өте сауатты әрі сәтті шығады. Таяудағана әкесімен ұлына ат шаптырып той жасаған әнші Еркін Нұржановтың үйіне қонаққа барып, тойға құтты болсын айтып қайттық. Жұлдызды шаңырақ бағдарламасы әншінің Шымкенттегі қара шаңырағында. Аялаған ат құсым, қайрылмайдым қаттысың. Соның үшін, соның үшін, тәттісің сен тәттісің. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Көңіл рахмет, күшті, өздеріңіз қалай? Жақсы, рахмет. Но енді қазақтың дәстүрі бойынша, біз сіздерге құралақан келген жоқпыз. Бағдарламамыздың бас демеушісі Рахат кондитерлік фабрикасы Латте сауда белгісімен сіздің отбасыңызға неке осындай керемет сыйлығын беріп жіберді. Қабыл алыңыз. Көп-көп рахмет. Өздеріңіз қалай, жақсы жеттіңіздер ма? Жақсы, рахмет. Әңгіме дастархан басында жалғастырайық. Жүріңіздер. Жүріңіз. Ал Еркін, сіздің шаңырағыңызға келгенімізге біз өте қуаныштымыз. Енді мынау дастархан басында отырған отбасыңыздың мүшелерімен таныстырып өтсеңіз. Көп рахмет, я. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Осылай біздің шаңырақ тілі ескеріп келгендеріңізге рахмет дейміз. Енді таныстыратын болсақ, біздің үйдің әрине ең үлкен бастығы дейміз ба, әкем. Айтпай-ақ белгілі шығар. Өйткені солай айтып жатады. Көп жерде мен әкемді бір журналистер күтіп алу керек деп содан пойыздан түскен жерінен айтпай ақ нөміріне звондамай ақ түрінен көріп сразу танып қойдық деп өте қатты ұқсайсыздар. Әкем Қамбар есімі, одан кейінгі балауса деген мен қарындасым Жанелдің қызы, үлкен қызы, жиеніміз. Одан кейін мен, одан кейінгі жеңшеміз Қалмира есімі, одан кейінгі мынау балапан Қайыр. Біздің ініміз еді, баламыз деп айта алмаймыз, өйткені шалмай кемпірдікі үлкен. Одан кейінгі Каусар деген жиеніміз, Каусар деген красавица, Жанелдің екінші қызы, қарындасым. Одан кейінгі сол Жанел, қарындасым. Одан кейінгі отырған менің келіншегім Динара есімі. Одан кейінгі келінім, біздің Әлжан деген інім бар өзімнің. Сол әнімнің үйіндегі келініміз Аяулы есімі. Біздің енді әрине шаңырағымыз осы, үйіміз осы. Қош келдіңіздер дейміз. Рахмет, танысқанымызға өте қуаныштымыз. Енді ұлыңыз бір жасқа толды, әкеңіз 25-ке толды. Кеше әдемілеп тұрып, дүркіретіп той өткіздіңіздер. Сіздің қуанышыңыздың, жақсылығыңыздың куәсі бізде болып қайттық. Рахмет. Жалпы той қалай өтті? Келген қонақтарыңыз көп болған шығар. Той, шүкір, той Құдайдың қазынасы дейді ол қазақта. Сол айтпақшы, әрбір келген сол той жасаудағы мақсат, әрбір келген қонақ өзінің бір шын ниетімен, тілегімен келеді ғой. Сол тілектері қабыл болсын дейміз біздің әкемізге, баламызға. Дәл қазір бүкіл әлем алаңдап отырған дағдарыстың өзі қазақтың тойынан айналып өтетінің күн сайын куәсі болып жүрміз. Өйткені той десе қу бас домалайды дейтін қонақжай қазақ елінде екі күннің бірінде той. Міне, Нұржановтар әулетінің қуанышына ортақтасып, тойға құтты болсын айтып келгендердің де қарасы көп. Шымкент қаласындағы келбетімен сәулеті жарасқан қымбат мейрамханаға жиналған 400-ге жуық қонақтың қатарында әншінің туған туыс, жора жолдастары, әнші әріптестері де жүр. Қазақта ерекше айшықталып, ерекше тойланған тойлардың бірінде отырмыз. Аллаға шүкір, дәл осы күнде бір-бірімізбен дәм тұздас болуды, дидарласуды бұйыртқан Аллаға саған шүкір. Осында келіп отқан қонақтардың көруге болатын шығар Еркіннің қандай адам екенін. Қарапайымдылығы басым, әрине халыққа жақын, бір сыдырғы мінез, сегіз қырлы бір сыр азамат деп айтуға болады. Көпшіл, бауырмал, сондай іш тартып тұратын азаматтардың бірі ғой жалпы көрген кезде. Жақсы қасиеттер көп ол, бірақ ертең әбетте тыныш жерде айту керек та оны. Қазір тойдың әңгімесін айтып берейін. Бақытты болсын, бастарынан бақ кетпесін, Алла тағала осындай тойды бізге де жұғыстырсын. Той менің әйтеуір адам өзіне білмейді ғой қалай өткенін. Папам айтып берсін, сізге қалай өтті ғой. Меніңше дұрыс болған сияқты. Бірақ енді біздің байқағанымыздай халық көңілді жүрген сияқты. Әріптес достарыңыз да болды арасында. Енді аға, туған күніңіз құтты болсын. Жаңа жасыңыз. Жаңа жасыңыз.
Oy, halay etkisi var sıra. Adı, Kudaya şükür, Kudaya'nın olsuna tova deyimiz olsun. Yerkinin arkasında, Yerkinin canı, Önerdeki yoldaşları, dostları, enleri, Bayarlar gelip, Toydun, Jaksı ötüğünü, Bugün köp, İles Kostu de aytılamız onda. Sonların arkasında, Toyumuz kızık bop, Kegen konaqtar da zor şuradır. Rahmetin aytıp, Bege şıkkandan, Ortağa şıkkandan. Rahmet toy küçtüğü tovatıdı, barış da ol kütü de bölümüzün. Yen biz no, Almat Qalası'ndan Arnaya Şimkent'ke geldik. Sizden otbasınız ben tanısı ışın. Menin tüsünügün boyunca bu sizden karashanırağınız. Ya, ya. Bir kezleri siz Almatı'da tırdınız. Ne sebepten Almatı'dan Şimkent'ke kayta qonus audardınız? Birinciden Almatı'nın avarayı, menin dəl qazır uaqtta Кенжек мекемиз Алматыда турабыз. Бирок бала осында болгондуктан сагынып көп деп кеп кала беремиз Шымкентке. Сонда карашаңырак болсо. Бирок да Алматыдан ата-анамыздын кетүү мынау конча жашка келгенге дейин калай жер ауыстыруу, климат деп жатабыз. Соган үйрөнсүүлөр кыйындоо болду. Онун үстүнө анамыз анам сол давление дейди кан кысымы. Өздөрүңүз билетиндегидей Алматыда кан кысымы жогору жерге. Сондай давлениеден көз жумду. Содан кийинки өзүбүздүн тууган топурактын баары касиети бар го. Сол жерге келип коностанган дурус жар деп чечтик. Энди осы Шымкентте туратын халыктын көпчүлүгү өздөрү зәулім үйлөрдү тургузат. Жерде тургандан атат да жалпы жер үйлөрдө. Жер үйдөн атат. Бул энди үйдү сиз өзүңүз тургуздуңуз ба ага? Болмаса дайын күйүндө сатып алдыңыз ба? Өтө өткөнө кирип келген кезде бир байкаганым ашык сондай кең. Алматыдагыдай эмес, тартар патер сыяктуу эмес. Бул үйдү негизи өзүбүз салган жок, өз дайын күйүндө сатып алдык. Өзүбүз кара күздө келдик Шымкентке, содан Ama dezağınız yok, iyi salıp, şaşırtta arkası verin. O, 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 Шашаман гүн тайгында. 2014-ші жылы Еркін Нұржанов екінші рет үйленді. Әншінің таңдауы бұл жолы Динара есімді Тараздық аруға түскен екен. Динара Еркіннен 14 жас кіші. Былтыр қыста жас жұбайлардың отбасы кішкентай сәбимен толығып, жас келін дүниеге торсықтай ұла келді. Бүгінде Динара аналық міндетін атқарып қана қоймай, биязы келін, қолынан бал тамған аспаздық қызметтеріне де бір кісідей үлгеріп жүр. Енді сіздің келініңізге де бір сауал қояйық. Сіз балаңызды осы ата-енеңізге әкеліп қойдыңыз. Сағынатын боларсыз, Алматыдан Шымкентке жиі келіп тұрсаңыз. Мен сағынамын. Тек баламды емес, бәрін сағынамын деп қойды. Кейде енді жас келіндер қимай жатады ғой, негізі енді қазақтың дәстүрі бойынша бірінші баланы, немерені әдеттегідей ер баланы, иә, үлкен кісілердің қолына береді. Сіз енді оны біле тұра келістіңіз ба, болмаса мүмкін еркінге айтқан шығарсыз, кішкене қолымызда бола тұрсын деп. Қорқпайсыз ба, ертең сізді танымай қалады деп. Өткенде енді ананы ана деп айтпайды, тәте деп айтып кететіндер бар, ия балдар. Сол кезде реніш болмайды ма, қалай ойлайсыз? Жоқ, ондай жағы. Тәрбиеге байланысты. Енді басқа мына өңірлермен салыстыратын болсақ, оңтүстік жақтың келіндері сәл басқашалау болады. Енді ол Шымкентке күйеуге шығайын деп жатқан қыз-келіншектерге сіз қандай кеңес берер едіңіз? Сіз өзіңіз қай жақтықысыз? Алматыдан? Мхм. Енді Шымкентке келін болып түскен кезде сұрастырған шығарсыз жан жақтан. Не істеу керек деп? Енді салт-дәстүр қазақтың салт-дәстүрі бірдей болғанымен, әр енді өңірдің өзінің заңдылығы бар деп айтамыз. Кішкентай болдым ба? Кішкентай болғанда жасыңыз нешеде болды? 16 болды. Еркін мықты болып тұрсыз. Ойлап үлгерген жоқсыз ғой. Құда түсті ма, әлде алып қашып кеттіңіз бе, Еркін? Қалай болды? Алып қашу операциясы болды. Қалай ұйымдастырдыңыз? Шынын айту керек, келіншегімнің жанұясымен әуелден бері араласамыз.
мен гана эмес, азыркы кайнатам мен енем мен семейни жануямыз менен араласатын болотунбуз. Өткөнү акем де тааныды, акем мен агалын болуп араласты. Одан кийин менен да агалын болуп араластык. Булайча айтканда, көзүмүздүн алдымызда өскөн кыз эди. Содан Кудайдын айтор буйрутканы осылай го, буйругу осылай болгондуктан өзүм энеме чыктым биринчи сразу. Осылай осылай биз кызыбыз экебиз кичине сөз байлашып жүрөт. Мүмкүндүгү болсо эртерээк үйлөнүү керек, семьялуу болуу керек дегендей. Ол кыз эмне деди? Кызы 16 жашта сизге бере салды ма кызын? Ала ғой деп. Жок, энди ол кез келген кез иш кандай бир бир-бирибизден жаманчылык көрмөгөндүктөн ба? Энди арине ата-ана болгон соң, ана болгон соң өзүнүн кызын онун үстүнө сондай 16 жаштар жаш деп басында арине кичине болду. Бирок да энди сол Кудайдын буйругуга өйлө. Солай бир-бирибизди айтор шын жакшы көргөндүктөн, шын карым-катнаш болгондуктан ба? Энемиз мүмкүндүгүнчө солай көмөктөшүүгө тырышты. Жас болгондуктан энди ким калай түшүнөдү, эң дурусу сол өзүбүздүн Шымкентчилик алып кашып кеткен дурус чыгар деп солай үйгө барып алып кашып келдик. Мектеп бүтүрүп үлгөрдүңүзбү? Колледжде. Колледжде окуйм. Колледжде окудуңуз ба? Класс эсеби болот. 10-класс бүтүргөндө. 11-класс болуп ортосуна келдим. Ортосуна келгенде бөлүнүп кетти окууңуз. Ал кандай маманын ийесиз? Энди колледжде менин билүүмчө миндетти түрдө бир мамандык берилет го. Жок, мол лаборантка. Угу. Бир жарым жылда окудум, бир жарым жылдан кийин бүтүрдүм. Мына өнөрдө жүргөнүңүзгө 10 жыл болду, я, кателешпесем. Осы убакыт ичинде аттегенай деп калатын жерлериңиз болдуму? Осы убакытта үлгермей калган бир жоспарларыңыз барбы? Мисалы энди кээбир әншілер айтып жатат, осыншама жыл өнерге арнағандықтан бір өзінің атын әлемге таныту, болмаса сондай танымал әншілермен дуэт жазу дегендей. Сізде қалай? Енді дұрыс айтасыз, өнерде жүргенімізге Алматыға барғанымыз өзі 2003-те барды. 2003-те барған болатынбыз. 12 жыл болыпты ғой. Бірақ жеке шығармашылығыма 10 жылдың көлемі болып қалды. Жеке ән жазып дегендей. Бирок энди эч кандай Кудай сактасын өкүнүчүм жок, аттеген айым жок. Энди ол жумуш болгон соң кээде жолуң болот, кээде болмой калат деген секилде энди болгон чыгар. Сол кездерде бир неге булай болмады экен деген убакыттар болгон чыгар, бирок көңүлүмдө шүкүр эч кандай бир аттеген айым жок. Шүкүр дейм. Баарына жакшы шүкүр. Энди мына сахнада да өмүрдө де сиз өтө салмактысыз. Бір қараған кезде мүлдем күлмейтін адам сияқты көрінесіз. Әлде қарқылдап күлетін бір күндеріңіз бола ма? Неге? Адам баласы болған соң күлеміз, ойнаймыз деген секілді. Ол енді бірақ күлу керек екен деп кез келген жерде күле бермейміз ғой. Достар, мен әзілдескен кезде бір ал сахнада ол бір ел көбісі ойлайды, стиль ма ол, имиджі солай ма деген секілді. Бірақ ол ешқандай бір әдейіге солай жасалынған дүние емес. Білмеймін, өз болмысым солай. Өйткені кішкентай кезімізден домбыра тартып өстік, одан кейін тойда ямаха тартып өстік. Тегі бір билеп көрмегенбіз, тек қақиып тұрып домбыра тартамыз, қақиып тұрып ямаха тартамыз, сөйтіп тұрып ән айтқанбыз. Сондықтан ба, білмеймін, биге оншалықты бір екеніміз келмеді. Ал енді күлмейді деп жатады. Білмеймін, енді әнді айтқан кезде бір өзің күлкілі ән айтып жатқан жоқсың, мағып отырып ән айтып жатсың. Сондықтан сол әннің ішіне кірген соң ба, келбетіміз солай болып қалатын шығар. Енді сіздің жақындарыңыздан да сұраған дұрыс болар. Еркін негізі қандай? Мүмкін бойында бір қасиеттерді аса бағалайтын шығарсыз. Үйде қандай Еркін? Өткен біз енді сахнадан ән орындап тұрған жерін ғана көреміз. Салмақты әндерін, жаңа өзіңіз айтқандай махаббат туралы. Еркін сахнада мүлде басқа, өмірде өзімізде, жеке өмірде мүлде басқа, арасы жер мен көктей деп айтсам да болады. Өте әзілге жақын өзі, анекдоттарды жақсы айтады. Мүлде басқа, ондай серьезный емес. Серьезный емес. Сырт көзге деп қана солай көрінеді дейсіз ғой. Сахнада солай шығар. Сахнада.
Сахнадан шыға салысымен бірден әзілдерді айтатын болып тұр ғой. Ал сіз енді болашақ жаныңызда жүретін адамды таңдағаннан кейін ойланған шығарсыз, таңдаған шығарсыз, қарап бағалаған шығарсыз. Я сахнада да емес. Бұлай өмірде әзіл қой. Әзілдерді жақсы да салмақты болады деген ой салмақты. Сахнадан бе. Аға, сіз? Сіздің ұлыңызды енді өзіңіз жақсы білесіз ғой. Я жаңа айтып отыр ғой, келінде қызымда. Өмірде әйтеуір. Я телевизорда күлмейді. Я қимылдамайды көп деп отырып, өмірде ондай емес. Күліп ойнап, жолдасы жолдасымен де туысқандардың арасында да көңілді қылып сөйтіп отырады ғой, әңгімесін айтып. Кішкентайында қандай еді еркін? Жастайынан өнерге араластым. Домбыра тартты, жаңа өзі айтқандай, ямаха тартты. Тойға барамыз, тойда отырсақ жаңағы ямахасын тартып жатады да жұрттар сөзге шығады ғой, сол кезде қарасам еркін таппай қалдым ғой, жоқ сөйтіп біреулер 10 сом бірдеңе қыстырады, өзі 10 сомның қандай құны бар. Сөйтсе апарып 10 сомды майлап ана сөзді қарап тұрамын, балаларға таратып беріп келдім дейді ғой. Кішкентайынан өзі қолы ашықтығын әлі сондай, қолы ашық жолдастарына да достарына да. Енді кеше тойларыңызда болдық. Немереңіздің, енді ұлыңыздың деп айтайық, тұсауын кесті. Енді мынау ырымдап алдына қаражатты ақша да қойылды, домбыра да қойылды. Біз байқадық, бірден шауып барып домбыраны алды. Негізі өзіңіз қалай ойлайсыз, қалайсыз ба ұлыңыздың сіз сияқты, әкесі сияқты өнер жолын таңдаған? Енді олай жоқ, адам баласының бойына бір қасиет беріледі ғой, бірінікіге өзірек болады. Икемі келіп тұрады. Егер де шынында солай бір өнерге жақын болып, шын жүрегінен қалап жатса, кез келген мамандықты қаласа да, қолымнан келгенше көмегім жасаймын. Қолымнан келгенше қолдау көрсетуге тырысамын. Аяқ сүтін беріп емізген, шайнап тамағы жегізген, осы бір жарығы дүнияға себепкер болып келгізген. Жалғыз ұлының тұңғыш перзентін, өз немересін көре алмай кеткен анасын еркін жиі еске алады. Баян апа осыдан бірнеше жыл бұрын жүрек ауруынан көз жұмған. Өміріндегі өз үшін ең қымбат жан аяулы анасына әнші бірнеше әнін арнап бейне баянда түсірді. Сәуір айында Алматы қаласында өткен жеке шығармашылық кешінде әнші анасын арнады. Ана қадыры аталатын концертте Еркін Нұржанов туған қарындасы Жанелмен бірге сырласу әнін орындаған болады. Еркегүлім, еркегүлім, өмірім өзің деп шертеді мұң. Енді осы жерде сіздің анаңыз туралы да айтып кету керек шығар. Енді бұл сұхбатқа дайындалған кезде сіздің сұхбаттарыңызды оқып шықтым. Әсіресе анаңыз туралы айтқан сөздеріңізді. Енді осы анаңыз жайында естеліктерді біріктіріп, жинап, бір кітап шығару ойыңызда жоқ па? Өйткені әдемі әңгімелерді айттыңыз. Енді шынымды айтсам, бұл кітап жазу деген ана туралы ойыма кіріп шықпаған дүние екен, бірақ енді сіз бір қалай дейді идея тастап отырсыз. Алла бұйыртса, әрине анамыз туралы естеліктерді жинап міндетті түрде кітап болмаса бір мала бір кішкентай метражды бір қалыңдай фильм дейді, деректі фильм деп жатамыз ғой, сондай түсіруге болатын шығар. Енді қашанда әрине жүрегімізден кетпейді ғой, санамыздан да жадымызда қашанда. Енді мынау сіздің айтып отқан идеяңыз арқылы Құдай қаласа кірісеміз. Енді мынау ойыңызда қалған бір қызықты оқиғаларыңыз болды ма осы анаңызға қатысты? Мүмкін анаңыздың өзіңізге айтқан бір сөздеріңіз, ақыл кеңестері? Иә. Енді ана деген енді қашанда қамқор ғой. Ой, айналайын өмірім. Не балапан. Қай жылы? 2011-де барды да Меккеге. 2010-да. 10-да барды ба. Сол кезде Меккеге бардық, түстік.
Sonra bir iki günden kiyin, sol gün barı salısımın barı jaksı deyip kabarlaşıp tutatırmız. Sonra ananın aytatın o, karın aşkan jok ba, jaksı ettin ba, jaurağın joksun ba deyip, oy boy mama, kayda, jaurağım jakta 60 gradıslık. Kiyimlerini dap aldın ba, jıl kiyimlerini deyip jatat. Yende, arine köp koy, anamız turalı kızık tokuyalar köp. Onun barlığın arine bir keşke bolmasa bir kitapka senin mümkün emişsir. Bir кездері сізді бизнесмен болып кетеді деп естідік. Өзіңіздің жеке студияңыз бар. Негізі өнер мен бизнесті бір уақытта басқару қалай? Енді бұл біздің жүрген өзім саламыздың өз бизнес қой. Туралап келгенде. Өйткені жасыратыны жоқ. Осы әншілігіміз, өнеріміз арқылы нәпақамыз теріп жеп жүрміз. Сондықтан бизнесмен болып кетеді емес, бизнесмен өзіңіз ғой негізінде. Туралап келгенде. Şükür olsa kasibimiz. Ama jeke başka biznes salalar çok hazırlı. Bırak oydağı var ne? Allah yoksa oğan da niyet temiz. Şimdi birudun kaltasına kol suzudan Xuday saxtasın deyimiz. Bırak degenmen toyğa kança kaşasız? Köbüsü şimdi bol sıraqtı koyan kese kaşat. Şimdi kimnin şaması kalay geled, solay kelistiremiz degende yığılıp jawap bered. Sizden özünüzdün naqtı bağanız bar şıxar. Енді оның администратордың сұрағын дұрыс еді ғой деймін. Сіз де қаштыңыз бұл сұрақтан. Жоқ, қашқанда енді кез келген еңбек бағалану керек қой. Иә, дұрыс айтасыз, бағалану керек. Ол бір ол ақшаға сен өз-өзіңді емес, өзіңнің услугаң дейді ғой, қызметіңді ұсынып жатсың. Сондықтан айтып жатамыз енді 3000 доллар дейміз, 4000 доллар дейміз, алыс жырақтағы жерлер болса, одан да көбірек айтуға болады. Бірақ өзі бұйырған кетпейді, қуған жетпейді дейді ғой. Егер де сол тойға сен сол кісінің жағдайына кіріп бару керек болатын болса, ондайларға да барып жатамыз. Кейде сұранып жатады, осылай жалғыз ұлым еді, бірақ сенің осындай шын тыңдарманың еді, менің өз жұмыс бабым осылай деп аналар шығып жатады. Өзім пәлен жерде өз сондай қызмет жасайтын едім. Шамам осындайға келіп тұр, мүмкіндігің болса бір қуантып кетсең біздің әулетті деп сондай бір ұсыныстармен шығып жатса, әрине оларға да бас тартпаймыз. Мүмкіндігінше енді елдің тек ақша үшін ғана емес, алғыс үшін де барған дұрыс шығар деп ойлаймын. А егер мен сізді тойға шақырғым келсе? Сөйлесейік, камераны алып тастап десе. Өзіңіздің кестеңізді реттеп қоятын шығарсыз. Енді таныс болдық дегендей бағаны түсіреміз бе, әлде тегін келесіз ба? Міндетті түрде оны енді асықпай сөйлесейік. Егер жағдай жақсы кеуге тиіп жатсаңыз ақша аламыз десең де. Оны жағдайға қарайтын дейсіз бе? Әрине, өзі журналистика, жалпы өнер азаматтары бір-біріне өте тығыз байланысты ғой. Өйткені жұмыстарының бәрі сол бір-бірінсіз шешілуі қиын болып жатыр. Әлде де біздің қарым қатынасымыз жақсы болып бара жатса, тойыңызға барып береміз, алла бұйыртса. Рахмет, енді қуаныштарымыз көп болсын, сіздердің де тойларыңыз тағы да құтты болсын дейміз. Сізге тек қана жақсылық тілейміз, отбасыңызға амандық, деніңізге саулық тілейміз. Кішкентайыңыз сіздерді қуантып жүре берсін. Енді бір ұлыңыздың қасына тағы да бір кішкентай ханшайым дүниеге келсін деп тілейміз. Сіздерге көп-көп рахмет. Қарағым айналайын, айдан аппағол. Сұлудай іздеген жан, қайдан таппағол. Қасыңнан жүгірген жан, өт алмайдай ол. Жүргендей мұз үстінде, тайған нақтап ол. Қиылып қасын, төгіліп шашын, басыңнан бақ дәулетің өу, арылмасын өу. Қолыңдай жүзік, көзіңдау сөзіп, майысып шай құйғаның өу, қандай қызық өу.